Сырым ауданда асығатудан ашық біріншілік өтті. Жарысқа жеті ауданның командалары қатысты. Ерлер асығатудан бақсынаса, қыздар бес асықтан бәсекеге түсті. Байқаудың көздегені аймақтағы үздік әуесқой асығатушыларды анықтау болатын. Байрақты бәсекеде Ақжайық, Шыңғырлау, Қаратөбе, Теректі, Касталов, Бөрлі, Сырым аудандарынан 8 команда қатысты. Ер азаматтар асығатудан бақсынаса, қыздар 5 асықтан бәсекеге түсті. Ұлттық спортты қазір асық өте белсенді дамып келе жатыр. Біздің ауданымыздан осы облысымызда жекелейсінда Бекнияз Бекзат деген осы облысымыздың чемпионы болып жүр. Енді осы Спартак, ұлттық Спартакиадаға Ақтөбе қала, Атырау қаласында өткен жарыста Шоқан Ерлан деген өзіміздің ауылымыздың азаматтар осы бес асығатудан қатысуда. Қазіргі таңда жақсы дамып келеді. Дәлдікпен, мергендік, шапшаңдықпен, қырағылық танытқан Бөрлі ауданының командасы жүлделі бірінші орынды иеленді. Сонымен қатар аудан орталығында қосымша білім беру педагогтарына арналған семинар-практикум өтті. Шараның мақсаты туристік өлкетану және экология бағытындағы қызметті көпшілікке насихаттау, жас мамандармен тәжірибе бөлісу. Енді семинар практикум кезінде көрме ұйымдастырылды. Көрмеге осы өлкетану бағытындағы, экология бағытындағы, туризм бағытындағы жұмыстар қойылды. Онымен осы педагогтар танысты, және де практикалық бөлімінде тау туризмінің элементтерін меңгеру бағытында жұмыстар көрсетілді. Сондай-ақ спорттық бағдарлау жұмыстары да осы жерде көрсетіліп, педагогтар бір-бірімен тәжірибе алмасты. Аталған іс-шаралар Сырым датұлының 280 жылдығы және Жаханша Досмұхамбетовтың туғанына 135 жыл толуына орайластырылған. Ажар Гүләлиева, Дәурен Қажиахметов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.